Таң атып қапты сағат. О, сәлем, достар! Біздің каналымызға қош келдіңіздер. Біз қазір зомбилермен төбелесетін боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Және де лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Біз қазір далаға шықтық. Өлә, достар, мына жерде зомби қаптап кетті. Өлә, өлмейді ғой, достар, мыналар. Достар, мыналармен біз қалай төбелесеміз? Өлә, біз мынаны өлтіремін дегенше, уже мың жыл өтіп кететін шығар. Өлә, мыналарды өлтіре алмайсың ғой. Достар, не істейміз? Айтып кетіңіздер, егер де бір құпияларыңыз болса. Өлә, мынаның бәрі не болып кеткен, достар? Өлә, достар, не страшно? Мынаның бәрі жоғалып кете береді. Өлтірейін десем, жоғалады бұлар. Қараңдар, достар, тез тез жүріп кетеді. Еще жоғалып кетесің да, көресің. Өлә, не ужасно! Қараңдар, достар, мына артынан мен қуып жүрмін ғой, жынданым сияқты. В общем, қалай өлтіремін, достар, мынаның бәрін? Ана бір жоғалып, қайтадан бір келіп жатыр, сөйтіп жатыр. Не, достар, мен қазір бәрін жоғалтып тастадым. Егер де, достар, осы видео сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Всем пока!